Нұр Отан халықтық демократиялық партиясы мен Қытай коммунистік партия арасындағы ынтымақтастық жаңа сатыға көтерілді. Бұл туралы Нұр Отан партиясы төрағасының бірінші орынбасары Нұрлан Нығматулин Қытай халық республикасына сапары барысында мәлім етті. Қазақ делегациясы Қытайдың Бейжің, Шанхай шаһарларында болды және осы тараптар ұйымдастырылған түрлі шараларға қатысып пікір алмасты. Осы сапарда екіжақты ынтымақтастық жөнінде хаттама да бекіген. Қазақстан мен Қытай арасындағы әріптестік достық қарым-қатынас жыл санап нығая түсуде. Бұған екі елдің басқарушы партияларының қосып жатқан үлесі аз емес. Бұл жолғы сапар барысында Нұр Отан партиясы төрағасының бірінші орынбасары Нұрлан Нығматулин Қытай коммунистік партиясының жоғарғы мектебіне барды. Партиялық мамандарды дайындауда бұл мектеп әлемдегі үздіктердің бірі болып саналады. Сондықтан Нұр Отан партиясының жоғарғы мектебі қытайлық әріптестерінен тәжірибе жинақтауға ниетті. Қос партияның медиа құрылымдары да тығыз байланыс орнатпақ. Бұл туралы Қытайдың телерадио кешенінде болған жиында хабарланды. Нұрсұлтан Назарбаевтың басқаруымен Қазақстан бүгіндері өте қарқынды дамып жатыр. Нұр Отан партиясының жұмысында ерекше атап өткім келеді. Қытай Қазақстанмен қарым-қатынасты нығайтуға мүдделі. Бұл орайда партияаралық байланыс та маңызды. Бұл кездесулер екі елдің ынтымақтастығын күшейтуге септігін тигізеді. Бастауыш партия ұйымдарының аймақтардағы филиалдарының жұмысы да назарсыз қалмады. Бұл жөнінде Қытай коммунистік партиясының Шанхай қалалық комитетінде болған кездесуде сөз болды. Сондай-ақ Нұрлан Нығматулин Қытай халықтық саяси консультативтік кеңесі бүкіл Қытайлық комитетінің төрағасы Цзя Цзинлинмен және Қытай коммунистік партиясы орталық комитетінің хатшысы Лю Юншаньмен жүздесті. Мұндай кездесулер екі ел үшін де маңызды. Бұл Қазақстан мен Қытайдың ынтымақтастығын, көрші елдердің достастығын нығайта түседі. Өткен жылы Астанада болдым. Сонда Қазақстанның қалай дамып келе жатқанына көзім жетті. Қытай сіздердің елдеріңізбен қатынасы әрдайым сенім мен әріптестік негізінде қалыптастырып келеді. Келешекте де байланысымыз үзілмейді. Кездесу соңында Нұр Отан халықтық демократиялық партиясы мен Қытай коммунистік партия арасындағы ынтымақтастық жөнінде хаттама бекітіліп, делегация жұмысы қорытындыланды. Осы күндері Қытай халық республикасында үкіметтің елдің басқарушы партиясын және қарапайым тұрғындармен болған кездесулер біздің президентіміз, партиямыздың төрағасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың халықаралық беделі әлемдік саясатын алатын орны аса жоғары екенін тағы да көрсетті. Елбасының басқаруымен мемлекетімізде іске асырылып жатқан барлық реформалар туралы Қытайда өте жақсы білетіне және оларды аса жоғары бағалайтына куә болдық. Бұл Нұр Отан партиясы мен Қытай басқарушы партиясы арасында партиялық қатынастарды орнатуға да үлкен мүмкіндіктер берді. Нұр Отандықтардың Қытайға сапары партияаралық қарым-қатынасты нықтай түсті. Екі елдің саяси партиялары енді мамандарды дайындау, жұмысты жетілдіру, жастар қанатын дамыту бағыттары бойынша ортақ бағдарламаларды жүзеге асырмақ. Альбина Шымқызы, Қазақстан ұлттық телеарнасы.